Шетел жаңалықтары. Ауғанстанның Лахман провинциясында НАТО-ның әуе шабуылынан 8 бейбіт тұрғын қаза тауып, 7 адам жараланды. Қаза болғандар мен жараланғандар арасында әйелдер мен балалар бар. Куәгерлердің айтуынша, соққы кезінде адамдар тауда отын жинап жүрген. Бірақ НАТО өкілдері бейбіт тұрғындардың өлгенін растағанымен шабуылдан лаңкестік мерт болды дейді. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, мұндай операциялардан Ауғанстанда биылдың өзінде 200-дей бейбіт тұрғын мерт болыпты.